комиссия отырысына қазақстан республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігінің превенция қызметінің басшысы саян ахметжанов құқық қорғау мемлекеттік орган және жергілікті атқарушы орган мен аудан және қала әкімдері бейне байланыс арқылы қатысты облыс әкімінің төралығымен өткен жиында өңірде сыбайлас жемқорлық тәуекелдер картасының дайындалғаны айтылды дархан сатыбалдының сөзінше парақорлықтың алдын алу шарасын нығайту мемлекет саясатының басым бағыттарының бірі болып саналады мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимыл мәселелері жөніндегі кеңесте сыбайлас жемқорлықпен ымырасыз күресу мемлекеттік саясаттағы негізгі басымдықтың бірі екенін заң үстемдігін орнатып нағыз құқықтық мемлекет құру үшін ең алдымен жемқорлықтың тамырына балта шабу керектігін нақты атап өтті жалпы сыбайлас жемқорлықпен жан жақты күресу мәселесі күн тәртібінен түскен емес сала жауаптылары түркістан облысында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және оны жою бойынша жүйелі жұмыс жалғасып жатқанын айтады мәселен өңірде парақорлықпен күресу бойынша жобалық кеңсе ұйымдастырылып құрамында әкімдік қызметкерлері бар арнайы топтар да құрылыпты тіпті облыстың барлық басқармалары мен квази мемлекеттік ұйымдарында сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау жүргізілген сондай ақ облыста тағы бір пилоттық жоба қолға алынған яғни пара алу фактісімен күдікті деп танылғандар сот отырысына олардың әріптестері арнайы қатыстырылып жатыр басты мақсат сыбайлас жемқорлық іс әрекеттерінің салдары туралы мемлекеттік қызметшілердің санасына әсер ету дейді мамандар аудан қала әкімдеріне және облыстық басқарма басшыларына айтарым жемқорлықпен күресу сіздердің жұмыстарыңыздың негізгі көрсеткіштерінің бірі сондықтан қазақстан республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатының екі мың жиырма екі екі мың жиырма алтыншы жылдарға арналған тұжырымдамасының орындалуын толық қамтамасыз етуді тапсырамын жиынды қорытқан өңір басшысы дархан амангелдіұлы басқарма басшылары мен әкімдерге жемқорлыққа жол берген әрбір азаматтың әрекеті ескерусіз қалмайтынын қатаң ескертті сондай ақ сала нақты тапсырманың орындалуын қадағалауды тапсырды азиза мадияр абзал тұрабеков отырар жаңалықтар қызметі